Hop. Мен бүгін кез келген адамның батылы жете бермейтін қадам жасап көрмекпін. Денемді қыздырып, алғашқы дайындық кезеңдерінен де өттім, ендеше тәуекел деп көрейін. Тастай суық әдегенде табаннан өтеді. Бастапқыда сай сүйекті сырқыратқанымен кейіннен дене қыза түседі екен. Қыста осылай жүрудің денсаулыққа тигізер пайдасы қандай? Қазір айтамыз. Таңертең мен Есілді жағалай жалаң аяқ жүгіріп бойға қуат жинадым. Қаным қызып, маңдайдан салқын тер шығып, сергей түскендеймін. Бір қарағанда оғаш әрекет секілді болып көрінуі мүмкін. Десе де бұл денсаулыққа пайдасы зор дағды. Ғалымдардың сөзінше, біздің жүйке жүйеміз қос табанымызбен тікелей байланысты. Ағзамыздың қалыпты жұмыс істеуіне жауап беретін негізгі нүктелер аяқта орналасқан. Ұзақ шынығып дайындалып келу керек. Тіпті ол шынығыларды сіз үй жағдайында бастаңыз да болады. Ол қазіргі трендте бар нәрселерге, мысалы, салқын душқа түсу, немесе жай табаққа салқын су алып, аяқты 2-3 минут салудан бастасаңыз болады үй жағдайында. Аязда жаттығу жасап үйренгендер жұқпалы ауруларға бой алдырмай. Себебі иммундық жүйеде тітіркену процесі жүргенде организмнің жұмысы жақсара түседі. Жалаң аяқ жүргенде ең бірінші ыстық сезім көрінеді. Аяқтан ыстық келеді. Одан кейін кішкене аяғың жылынып, ысып, одан кейін кішкене жақсы энергия келіп, көңілің көтеріліп, жақсы сезім бастайсың. Бұның әрине организмге тигізер пайдасы көп, себебі бұл кез келген организмді былайша айтқанда зона комфортадан экстремальды стресстік жағдайға түсіреді. Экстремальды стресстік жағдай кезінде адам организмі өзінің резервтегі тұрған бүкіл компенсаторлық процестерін іске қосады. Қысты күні далада балаларды жалаң аяқ жүгіртеді, үстіне шелектеп салқын су құяды. Иә, қағыс естіген жоқсыз. Бұл Ақтөбедегі балабақшада күнделікті жасалатын жаттығу. Бұған ата-аналар да қарсы емес. Осы әдіс балабақшада 30 жылдан бері қолданылып келеді екен. Жаттығу алдында бала міндетті түрде дайындықтан өтеді дейді қызметкерлер. Все только для здоровья. Бәрде денсаулық сұлулық үшін. Біз 90 жылдан бері балаларды осылай шынықтырып келеміз. Басында наразы жандар көп еді, мұның пайдасын түсінбейтін. Қазір бізге баласын беруге ниеттілер көп. 2022 жылдан бастап қарда жүру балабақшаның ақылы қосымша қызмет түріне енген. Сонда да баласын шынықтыруға ниет еткен ата-аналар азаймаған. Себебі олар мұның пайдалы екеніне сенеді. Кейбіреуінің өздері де осы балабақшада балалығын өткізіп, дәл осылай шынығып өскен. Я сама выпускница этого садика. Өзім бала күнімде осы балабақшаның тәрбиеленушісі болғанмын. Мен де қар үстінде жүгіріп, суық суға түсіп шыққанмын. Мұның ешқандай залалы жоқ. Қазір балаларым шынығып жатыр. Суықта шыңдалған балалар ауырмайды. Оған өзім дәлелмін. Қазір балабақшада 300 бала бар. Оның 100-і осы әдіс арқылы дене шынықтырып жүр екен. Денсаулығым мықты болу үшін суықта шынығам. Маған бұл ұнайды. Шынығып келген соң іште мультфильм көреміз. Ата-аналар қар үстінде жүгіру мінез құлыққа да пайдалы деген пікірде. Ал елімізде бұл әдісті ақтөбелік балабақша ғана қолданады.